Орталық саябақты қайта құру жұмыстарының толықтай аяқталмағандығына семейліктердің көңілі толмауда. Демалыс орны келушілер үшін ашық болғанмен көңілге қуаныш ұялатпайды дейді тұрғындар. Саябақты қайта құру бойынша сапасыз жүргізілген жұмыстар туралы қала тұрғындары түрлі әлеуметтік желілер мен мессенджерлерінде бірнеше рет талқылады. Жаңартылған және әдемі демалыс орнының орнына қалалықтарға асығыс төселген қырлы тастар, аяқталмаған шағын сәулет нысандары мен әрлеу жұмыстары бітпеген нысан пайдалануға берілді. Тұрғындардың ұзақ күткен үміттері ақталмады. Мердігерлердің нашар орындаған жұмысы қайта құруға жұмсалған бюджет қаражатына тұрмайды деп санайды семейліктер. Бұл саябақтың ашылғанына жақын арада ашылды. Неше жыл бойы жөндеуде болды. Балаларға ыңғайсыз, жарты жерлер салынбаған деп қаншама үкіметтен ақша бөлінді. Ақшасына сай негізі сапалы болу керек деп ойлаймын. Шаршады халық. Паркте отырғысы келеді, демалғысы келеді. Е, ал жұмыс жүрмейді. Осыдан 3 жыл бұрын мына басталғалы. Мен күтіп отырмын. Баламен коляскамен жүргенде кішкентай баламен ана шалыны құлап қалуы мүмкін. Иә, былай неше жыл күттік.